Salamat Sıvay'la, kürmetli studentler. Bugünkü kilise dersimizin takırıbı elektr toğının fizikalı kıbılısı yani onun Ballar elektr toğı payda buluşun yani onun uzak sakta oluşun nadai kajetli şartlar jetkilikteyken. Bu tüzgüçte zaryat algan denelerge belgili bir küşpen hareket edetin turaktı elektr örüsü bolu kerek. Ekinci, elektr örüsün tuğduratın kurulgu tok közü kerek eken. Odan kiyin üçüncü ne baykap turmuz? Üçüncü, erkin elektr zaryatın tasmaldau, yani tasmaldauçlar kerek eken. Elektr zaryatlarının nemese zaryatalgan makroskopiyalık denelerdin kozgalısı men baylanıstı kubulstar men prosesler elektronikanın elektr turalı ilim bölümündegi maanızı tüsünük elektr toğı ıgımı bolıp tabıladı. Elektr zaryatlarının reddelgen kozgalıs prosesi yani belgili bir aykın bağıtka bağıtılgan elektr toğı deyip ataladı. Eğer kelesi suretke köngül audaratın bolsa kelesi suretke köngül audaratın bolsa yani E0 vektörü sırtkı elektr örüsü üzbey ustalınıp tursa bu surette körünüp turgan ne E0 sırtkı elektr örüsü üzbey ustalınıp tursa onda ötkizgichtin erkin elektr zaryatları orun ausıstıra bastaydı. Ne erkin elektr zaryatları orun ausıstıra bastaydı. Oñ zaryatlar örüs bağıtmen baykap otsaŋızdar al teris zaryatlar örüs bağıtına karama-karşı bağıtta kozgalat eken. Elektr örüsünün äserimen ötkizgichte payda bolatın elektr toğı ötkizgichtik elektr toğı dep atalady. Sonimen berilgen ötkizgichte ötkizgichtik elektr toğ payda bolu üçin eki şarttın boluu kajet. Birincisi, reddelip orun austuruğa kabiletti zaryatalgan erkin bölçektердин tok tasmaldaушылардын болуу. Экинчи, осы бөлчөктөрдүн реттелип орун ауыстырууна энергиясы шыгындалатын электр өрүсүнүн болуу. Өткүзгүчтөр биринчи тектүү өткүзгүчтөр жана экинчи тектүү өткүзгүчтөр болуп бөлүнөт. Birinci tekti ötkizgichterge boyumen tok ötkende olardın toktın kimyalık eseri baykalmaytın ötkizgichter. Mesela metaldar, kömür, köptegen kimyalık kosundular jakkızuğa bolat. Ekinci tekti ötkizgichterge toktın ötüü kezinde elektrolit payda bolatın ötkizgichter. Yani kışkıldın, tuzdu ertindileri және кейбір химиялық қосындыларды жатқызуға болады. Бірінші текті өткізгіштерге, яғни металдарға еркін немесе бос деп айтуға болады. Электрондар заряд тасымалдаушылар болып табылады. Демек, металл өткізгіштердегі ток еркін электрондардың реттелген бағытталған қозғалыс болып саналады. Бұлар электрондық өткізгіштік болып табылады. Металдың еркін электрондарын өткізгіштік электрондар деп атаған дұрысырақ болатын сияқты. Өйткені олар вакуумда емес, кристалл ішінде қозғалғандықтан толығымен еркін электрондар болып табылмайды. Электрондар теріс зарядқа ие бола отырып, олар өзара тебіледі
және сонымен қатар өз маңындағы кристалдық тордың әрбір ионына тартылады. Өткіштік электрондардың жоғары концентрациясы және олардың үлкен емін еркіндікпен орын ауыстыруы металдардың жақсы электр өткізгіштігін қамтамасыз етеді. Сонымен метал өткізгіштерде оң зарядтар, яғни атомдардың зарядтары орын ауыстыра алмайды. Олар кристалдық торларды құрайды. Алайда сыртқы электрондар немесе өткізгіштік электрондар белгілі бір айқын атомдармен байланысты емес. Олар өткізгіштің бойымен еркін орын ауыстыра алады, яғни ток тасымалдаушы болып табылады. Екінші текті өткізгіштерде, яғни мына жоғарыда айтып өттік, бірінші текті және екінші текті деп, соның екінші текті өткізгіштерінде оларда біз сұйық ерітінділерде немесе электролиттерде деп келістік қой. Онда оң иондар мен теріс иондар еркін зарядтар болып табылады. Жалпы өткізгіште токтың жүруі кезінде қарама-қарсы бағытта қозғалатын оң және теріс зарядтар бірдей орын ауыстырады. Шындығында оң зарядтың бір бағытқа қозғалысы теріс зарядтың қарама-қарсы бағыттағы қозғалысына әрдайым дәл осындай баламалы дерлік дейді. Соған байланысты насурикті көңіл аударып отырсақ, электр тоғының бағыты туралы түсінік, яғни ұғым бір дәрежеге дейін шартты болып табылады. Электр тоғының бағыты ретінде суретке көңіл аударып отырсақ, оң зарядтардың қозғалыс бағытын шартты түрде қабылдау, бұл бізде тарихи қалыптасқан. Міне. Яғни оң зарядтардың бағыты жылдамдыққа белгілі бір жылдамдықпен былай қарай қозғалып бара жатыр. Яғни токтың бағыты былай қарап тұр. Ал электрондардың бағытына көңіл аударсаңыздар, электрондардың бағыты қарама-қарсы бағытты көрсетіп тұр. Сонымен қатар, бұл қабылдау оң сыншы зарядты пайдалануға негізделген электр потенциалының қабылданған анықтамасына сәйкес келеді. Сонымен өткізгіштік электрондармен немесе теріс иондармен жүзеге асатын өткізгіштерде электр тоғының бағыты теріс зарядтардың қозғалыс бағытына қарама-қарсы, міне, теріс зарядтардың қозғалыс бағытына қарама-қарсы бағытталған деп есептелінеді. Егер зарядталған макроскопиялық бөлшектер немесе денелер кеңістікте бір бағытта реттеліп орын ауыстырса, онда мұндай ток конвекциялық, яғни қозғалмалы, тасымалды деген мағынаны білдіреді. Электр ток деп аталады. Яғни конвекциялы электр ток. Ол бізде қозғалмалы, тасымалды деген мағынаны білдіреді. Зарядталған бөлшектердің зат ішінде реттеліп, бір бағытта қозғалуы өте қиын. Мысалы, метал өткізгіштерде электр тоғын қамтамасыз ететін электрондар кристалдық тордың иондарымен соқтығысады. Біз оған дейін бұны айтып келгенбіз. Электролит иондарының өзара әсерлесуі олардың арасында үйкеліс күшінің пайда болуына алып келеді. Газдардағы зарядталған бөлшектердің реттелген қозғалысына газдың басқа зарядталған немесе бейтарап бөлшектердің соқтығысуы кедергі жасайды. Және тағы сол сияқты олар қарай мұндай құбылыс байқала береді. Осындай белгілеулердің салдарынан зарядталған бөлшектердің реттелген қозғалысы тоқтап қалмауы үшін олардың осы қозғалысы қандай болмасын сыртқы себептермен үзбей сүйемелденіп тұруы қажет. Өткізгіш заттың ішіне қозғалатын зарядталған бөлшекке оның жылдамдығына пропорционал және осы жылдамдыққа қарама-қарсы бағытталған кедергі күш әсер етеді. Демек,
Егер қандай болмасын бір әдіспен өткізгіш ішінде электр өрісін қамтамасыз етудің сәті түссе, онда осы өрістің әсерімен тоқ тасымалдаушылар реттеліп орын ауыстыратын болады. Және олардың орташа жылдамдықтары айнымалы не тұрақты да болуы мүмкін. Aha. Электр тоғының пайда болу фактісімен біз бұған дейінде кездескенбіз. Мысалы, алдыңғы сабақтарда айтып кеткен шарларды жалғастыратын сымның бойымен тоқ өтеді, бірақ тым қысқа уақытта. Сымның бойымен электрондардың реттелген қозғалысы электр өрісінің әсерімен болады. Сымның ұштарындағы немесе мына шарлардың аралығындағы потенциалдар айымы дәл осы өрісті сипаттайды. Тез тоқтайды. Өйткені электрондардың қайта бөлінуі нәтижесінде сымның ұштарындағы потенциалдар кеңейеді де, содан соң одан ары оның бойымен электрондардың реттеліп қозғалуына еш нәрсе себеп болмайды. Яғни көзімізге елестететін болсақ, зарядталған денені сым арқылы жермен қоссақ, онда денедегі зарядталған зарядтардың статикалық күйі бұзылады. Зарядтардың реттеліп бағытталған қозғалысы басталады. Соның салдарынан зарядталған дененің потенциалы жердің потенциалымен кеңейеді. Және оң зарядтар потенциалдың кемуі жағына қарай, ал теріс зарядтар потенциалдың өсуі жағына қарай қозғала бастайды. Осы келтірілген мысалда дененің потенциалы жердің потенциалымен кеңейгенге дейін тоғ жүреді. Мұндай процестің ұзақтығы әдетте секундтың болмашығына үлесін құрайды. Өте жылдам тез өтеді. Яғни, біз келесі суретке көңіл аударатын болса, мына суретте біздер мына сақина тәрізді жолды, яғни электронның жолы деп айтуға болатын жерде. Осыны біз үш бөлікке бөліп қарастырайық. Мына бөлігі бізде бірінші бөлік болсын, яғни плюс жақтағы шеті, ал мына минус жақтағы шеті екінші бөлік болсын, ал ортаңғысы бізде үшінші бөлік болсын. Так, сөйтіп біз үш бөлікке бөліп қарастырайық. Енді осы бір мен екі, бірінші бөлік пен екінші бөлік, өткішті әрәтті сәреттарымен, яғни фибр, бірінші жағын фибр дейтін болса, екінші жағын фиекі потенциалдарға дейін зәреттап, содан соң бірінші текті үшінші өткізгішпен, яғни үшінші өткізгіштен біз ортасын айттық, оларды бір-бірімен жалғастырады. Сонда үшінші өткізгіштің ұштарында пайда болатын потенциалдар, үшінші өткізгіштің екі ұшы болады, бір ұшы мына бірінші өткізгішпен байланысып тұр, а екінші ұшы мына жақта біз екінші өткізгіштер сонымен байланысып тұр. Үшінші реттік өткізгіш деп ортасын қабылдадық. Сонда үшінші өткізгіштің ұштарында пайда болатын фи бір минус фи екі потенциалдар айырма осы өткізгіштің ішінде төмен потенциал жаққа қарай бағытталған электр өрісін туғызады. Электр өрісін туғызады. Электр өрісі Е деген. Осы өрістің әсерімен 2, 3, 1 бағытына теріс зарядтардың, яғни электрондардың орын ауыстыруы басталады. Яғни жалғастырғыш үшінші өткізгіштің бойымен 1, 3, 2 бағытына тоқ жүреді. Тоқтың өту процесі кезінде потенциалдар теңеліп. Соның нәтижесінде өткізгіш ішіндегі өріс кернеулігі неге тең болады? Нөлге тең болады да тоқтап қалады.
потенциалда теңескен деңгейі. Сонымен электр өрісі үшінші өткізгіште тым қысқа уақытта ток импульсін туғызады. Бір мен екі өткіштердің бір мен екі өткіштерді жалғастырған мезетте ток күші нөлден қайсыбір максимумге дейін өседі. Содан соң біртіндеп нөлге дейін кемиді. Осы қарастырылған мысалдарда өткіштегі еркін зарядтардың қозғалысы немесе олардың қайта бөлінуі тек кулон күштерінің ғана әсерімен болатыны белгілі. Және өткіштің әртүрлі нүктелерінің потенциалдары тез теңеледі. Нәтижесінде өткіш ішіндегі электр өрісі жойылады. Демек, кулон күштерінің өрісі электростатикалық өріс деп айтсақ та болады. Кулон күштерінің өрісі зарядтардың реттеліп бағытталған қозғалысының стационар процесін туғыза алмайды. Яғни, тұрақты электр токтың тууына себепші бола алмайды. Олай болса, тізбекте тұрақты токты үзбей ұзақ уақыт бойы ұстау үшін ішінде әр аттасы ретте бір-бірінің үздіксіз бөлінетін және олардың тиісті өткізгіштерге тасымалдануы жүріп жататын оң зарядтардың бірінші өткізгішке, оң зарядтардың бірінші өткізгішке, ал теріс зарядтардың екінші өткізгішке арнайы қондырғының болуы қажет. Ток көзі деп аталатын мұндай қондырғы электрондарға немесе жалпы зарядтарға кулон күштерінен басқа табиғи жағынан электростатикалық емес бөтен күштермен әсер етеді. Мына суретте байқаусаңызға күштердің индекстерінде әртүрлі әріптер бар, оған қазір тоқталамыз. Ток көздерінің тарапынан зарядтарға әсер ететін электростатикалық емес осы күштер тысқары күштер деп аталады. Тысқары F, S-ті деген тысқары күш. Мына жерде енді орысша сторонний деген сөзді қысқартып алғаны. Қазақша айтқанда бұл тысқары күш. Яғни кулон күшіне қатысты алғанда бөгде немесе бөтен күш болады екен. Сөйтіп ток көзі ішіндегі оң зарядтарының оң полюс жаққа қарай қозғалысы, басқаша айтсақ, тұрақты ток көзінің ішінде электр зарядтардың электростатикалық өріс күшінің әсер ету бағытына қарама-қарсы бағытта орын ауыстыруы тысқары күштердің әсер етуімен түсіндіріледі. Сонымен кулон күштері әр аттас зарядтардың қосылуын туғызып, нәтижесінде потенциалдар теңеліп, өткізгіш ішіндегі электр өрісінің жойылуына алып келсе, ал тысқары күштер керісінше әр аттас зарядтарды бір-бірінен бөліп ажыратады және өткізгіштің ұштарында потенциалдар айырымын үзбей ұстап тұрады. Электр батареялары мен электр генераторлары біздің өмірде кездесіп жүргені. Генератор деген сөздің өзі латын сөзінен алынған. Латынның өндіргіш деген мағынасын білдіреді. Яғни электр батареялары және электр генераторлары ток көздерінің кең таралған түрі болып табылады. Алдында да бұл мысалдарымыз келтіріп жүрміз. Қолымызға ұстап жүргеніміз. Ұялы телефондарымыз. Келтірдіге алдында. Машиналарға аккумуляторлары мысалы. Осы тысқары күштердің табиғаты әр түрлі болуы мүмкін. Мысалы, гальвани элементтерінде бұл күштер электродтар мен яғни электролиттер арасындағы химиялық реакциялардың энергиясы есебінен туындай. Мына жерде жаңағы суретті біз басқаша реактив алдық, өзіміз әрі қарай айтатын тақырыбымызға байланысты. Яғни
Bizler tırakta top generatorlarında yakırdın aynalığının mekanikalı energiası men magnet uğrısının energiası esebinden payda olatın. Yani al jartlay ötkiş fotoelementte elektromagnetti energiyanın esebinden tuar. Şimdi karapayım elektrik tizbegi nalardan turadı eken. Tok közü, tok tutunuşu, jalgastırgıç sımdar jäne ölçeuş aspaptar. Токтун сырткы бөлүнүштөрү мындай болуу мүмкүн. Жала бой менен ток жүрөт өткүчтүн кызуу. Бул күндөлүктүү өмүрдөн белгилүү. Э? Ток тогу бар өткүчтүн магнит тили менен әсерлесүү. Бой менен ток жүрүп турган эки өткүчтүн өз ара әсерлесүү, бирин-бири тартуу, немесе тийбүү жана тагы башкалар. Электр өрүсүнүн Кулон өрісінің энергетикалық сипаттамасын со потенциал атқарады екен. Енді тысқары өрістің энергетикалық сипаттамасын атқаралатын шамаларды енгізейік. Жалға анықтама бойынша потенциалдар айырымы бізде Бірлік оң зарядты орын ауыстырғанда кулон күштері орындайтын жұмыстың осы заряд шамасының қатынасына тең. Ендесе міне жұмыстың осы заряд қатынасына тең. Яғни потенциалдар айырымы деп отырғанымыз біздің екі ұшындағы фи бір фи екі солардың айырымы. Егер зарядты орын ауыстырғанда жұмыс тек кулон күштерімен ғана емес сонымен қатар тысқары күштермен де орындалатын болса, онда әрине не болады? Онда жұмыс жасалынады, иә? Толық жұмыс, ол кулон күштерінің жұмысы және оған қосамыз тысқары күштердің жұмысы. Мұнда жұмыс істеп отқанымыз Бірінші жұмыс істеп отырмыз кулон күштерін жұмыс, ал екінші энергияның электрлік емес көзінің әсер ету себебінен орындалатын жұмыс. Мысалы магнит күштерімен магнит күштерімен немесе зарядталған бөлшектердің диффузиясы кезінде ішкі энергияның өзгеруі есебінен немесе жарық энергиясының есебінен есімізге түссе бұл фотоэффект құбылысы, иә, және тағы басқа олармен түсіндіруге болады. Егер теңдіктің оң және сол жақтарын біздер жаңа жұмыс жайында әңгіме айттық, екі жұмыстың қосындысы дедік, толық жұмыс екі жұмыстың қосындысына тең. Сонда осы толық жұмысты да зарядқа бөлсек, жаңа екі жұмыстың қосындыларын да зарядқа бөлсек Q деген біз сонда мына суретте көріп тұрған жетінші формуланы алады екенбіз. Яғни бірлік оң зарядты орын ауыстырғанда тысқары күштердің орындайтын жұмысымен анықталатын физикалық шама электр қозғаушы күш деп аталады және оны біздер эпсилон әрпімен белгілейді екенбіз. Бұл жұмыс ток көзінде шығындалатын энергияның есебінен істеледі. Сондықтан эпсилон шаманы тізбекке қосылған ток көзінің электр қозғалушы күші деп те атауға болады. Демек электр қозғалушы күш ток көзінің энергетикалық сипаттамасы болып табылады. Тізбекке тысқары күш әсер етеді деп айтудың орнына әдетте тізбекте электр қозғалушы күш әсер етеді деп жиі айтылады. Біз есепті шығаруымызды осылай байқаймыз, иә. Яғни электр қозғаушы күш деген атау, яғни термин тысқары күштердің сипаттамасы ретінде қолданылады. Электр қозғаушы күште потенциал сияқты вольтпен өлшенеді екен. Өлшем бірлігі вольт.
İtalyan ғалымы вольттың құрметіне вольтпен немесе электр қозғаушы күштің өлшем бірлігі джоуль бөлінген кулон деп айтуға болады. Негізгі өлшем бірлігі джоуль бөлінген кулон. Бізде жұмыс джоуль мөлшері, зарядтар кулонмен өлшенеді. Енді осы джоуль бөлінген кулонды қарқаралық жүйеде ғалымдар келіскен Италияның физика вольттың құрметіне бұны электр қозғаушының өлшемі вольт деп белгілеп кеткен. Яғни қу зарядқа әсер ететін тысқары күш мына түрмен беріледі екен. Е тысқары тең болады. Е тысқары көбейтілген қу. Мұндағы е тысқары күштердің өріскеріне орнығы Збектерген тұйықталған учаскесінде Ку зарядты орын ауыстырғанда F тысқары күшінің орындайтын жұмысын табуға болады екен. Бұл F тысқары күшінің орындайтын жұмысы, яғни біздер А тысқары тең болады. Тұйықталған интегралды жібереміз. F тысқары DL бойынша. Сонда біздер F тысқарының мән қоятын болса, интеграл астында тұрған f тысқарының орнына e тысқары көбейтілген q-ды ал q деп отырғанымыз бізде тұрақты шама, оны интегралдың алдына шығарып жібере аламыз. Бұнда қалады бізде тұйықталған интеграл e тысқары dl векторінде. Байқап отырсаңыздар, осы a тысқарының тысқары теңдігінде теңдікті біз екі жағында бағана айтқандай Q зарядқа бөліп жіберетін болса, сонда A тысқарыны бізге Q-ге бөлетін болсақ, бізге ол нені беретін еді? Артқа шегінетін болсақ, не жұмысты біз Q-ге бөлетін болсақ, ол эпсилонды береді. Ендеше теңдіктің сол жағына біз эпсилон деп жаза аламыз. Ал мына жерде біз екі жағында Q-ға бөлінген Q-мен Q қысқарып кетеді де, эпсилон тұйықталған интеграл e тысқары dl алу қиын емес екен. Сонымен, яғни тұйықталған учаскеде әсер ететін электр қозғалушы күші тысқары күштердің кернеулік векторының циркуляциясы ретінде анықталады. Яғни екі учаске болатын болса, онда біздер мына жерге эпсилонның индексіне 1, 2-ні қоя қоямыз. Интегралды 1-ден 2-ге дейін шектерін қоямыз. Сөйтіп есептеп алуға болады. Яғни ку зарядқа тысқары күштерден басқа электростатикалық өріс күші де әсер етеді. Демек, тізбекте ку зарядқа әсер ететін қорытынды күшті бағана жұмысты жазған сияқты қылып, қорытынды күш ол екі күштің қосынысы ретінде жазбалуға болады. F тысқары және F басқа күші ретінде жазбалуға болады. Сөйтіп электр қозғаушы күштің біздер қалай табу керек екенін қарастырдық. Яғни біздер электроникадағы ток физикалық құбылысы және оның әртүрлілігіне тоқталған кезде, яғни электр тоғы пайда болу үшін және оның ұзақ сақталуы үшін қажетті шарттарды қарастырдық бағанада, иә, ескертетін болсақ. Ол біріншіден өткізгіште зарядталған денелерге белгілі бір күшпен әрекет ететін тұрақты электр өрісі болу керектігі. Екінші, электр өрісін тудыратын құрылғы ток көзі керек. Үшіншіден еркін электр зарядын тасымалдаушылар керек.